735 есептің біріншісін шығарайық. А қосылған минус 3В қосылған минус С қосылған Д тең. Минус пен плюс қатар кезде бізде минус жеңеді. Сонда А минус 3В болады, минус С қосылған Д болады екен. Келесі екінші есебіміз минус 6х қосылған минус 7y қосылған z тең минус 6х минус 7y плюс z болады екен. Келесі үшіншісі минус m қосылған минус 4n плюс минус 3π тең минус m минус 4n минус 3π болады екен. Келесі төртіншісін шығарайық. Минус 0,6а қосылған минус v қосылған s қосылған 3d тең минус 0,6а азайтылған v қосылған с минус 3d. Келесі бесіншісі минус x қосылған 6y қосылған минус 5z тең минус x қосылған 6y минус 5z кетен болады. Келесі алтыншысын шығарайық. m қосылған минус 3n қосылған 8π тең m азайтылған 3n қосылған 8π болады екен. Келесі 736 есептің біріншісін шығарайық. А қосылған 8 бөлшектің бөлімінде 3а. Өрнегінің айнымалары қабылдайтын мәндерін жазыңыздар дейді. Бөлшектің бөлімін тең емес нөлге деп аламыз. 3а тең емес нөлге. Сонда а саны тең емес бізде нөлге. Сонда а тиісті минус шексіздіктен нөлге дейін және нөлден плюс шексіздік аралығындағы сандар. Келесі екіншісін шығарайық. А қосылған в бөлшектің бөлімінде а минус в. А минус в тең емес нөлге деймізде а тең емес бізде в санына. Келесі үшіншісі а бөлшектің бөлімінде а қосылған 9 бөлшектің бөлімін тең емес нөлге деп аламыз. Сонда а санымыз минус 9-ға тең емес екен. Сонда жауабы а тиісті минус шексіздіктен минус 9-ға дейін және минус 9-дан плюс шексіздік аралығына. Келесі төртіншісі а бөлінген в азайтылған 7. Сонда бөлшектің бөлімінде в минус 7 тең емес нөлге. Сонда в санымыз тең емес 7-ге. В санымыз сонда тиісті минус шексіздіктен 7-ге дейін және 7-ден плюс шексіздік аралығына. Келесі 737 есептің біріншісін шығарайық. 4а минус 3v минус с. Жақшаны біз минус санымен ашып жазамыз. Сонда 4а минус 3v плюс с болады. Келесі екіншісін шығарайық. Минус m азайтылған 2n қосылған к. Жақшаны минус таңбасымен ашамыз. Минус m минус 2n минус к болады екен. Келесі үшіншісін шығарайық.
0,9 қосылған 4а минус с тен 0,119 қосылған 4а минус с болады екен. Келесі төртіншісі x қосылған 8y азайтылған z тен x қосылған 8y азайтылған z-тің өзі болады. Келесі бесіншісін шығарайық. m қосылған 9n азайтылған k азайтылған пи тен m қосылған 9n азайтылған k азайтылған пи болады. Келесі алтыншысын шығарайық. a азайтылған 4b қосылған 3s азайтылған d тең жақшаның үшін минус таңбасымен ашып шығамын. Сонда a минус 4v минус 3s плюс болады d-ға. Көмен есебіміз аяқталады. Келесі 738 есептің біріншісін шығарайық. a v азайтылған a-с. Екі өрнекте де бар өрнекті жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Ол бізде a. a-ны жақшаның сыртына шығарып жіберсек, v азайтылған с қалады. Келесі екіншісіне қарайық. mn азайтылған m. Екеуінде де бар m. m-ді жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Сонда n азайтылған 1-ге тең болады. Келесі үшіншісін шығарайық. 9x азайтылған 3y тен 3-ті жақшаның сыртына шығарып жіберсем 3x минус y қалады. Келесі төртіншісін шығарайық. 4,5m қосылған 1,15n тен 1,15-ті жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Сонда жақшаның ішінде 3m қосылған n ғана қалады. Келесі бесіншісін шығарайық. mnk азайтылған mn тен mn-ді жақшаның сыртына шығарып жіберсек k азайтылған 1 қалады екен. Келесі алтыншысы avs қосылған av. Жақшаның сыртына av-ны шығарып жіберсек с қосылған 1 қалады. Сонымен есебіміз аяқталады. Келесі 739 есептің бірінші бағанын шығарайық. 4 көбейтілген x-тің орнына минус 1-ді қоямыз. Минус 1 азайтылған 2 тен 4 көбейтілген минус 3 нәтижесі 12-ге тең болады. Ол бізде минус 12. Енді осы бағанға x-тің орнына минус 1-ді қоямыз. Сонда 4 көбейтілген 2 азайтылған минус 1 тең 4 қосылып кетеді. Сонда көбейтілген 3 тең болады бізде 12-ге. 12-ге тең болады екен. Енді екінші x-тің орнына 0,15-ді қояйық. 4 0,15 азайтылған 2 тең 4 көбейтілген бізде 1,15. Ол бізде минус болады. Сонда нәтижесі тең болады минус 6-ға. Енді 4 көбейтілген 2 азайтылған 0,15 ол тең 4 көбейтілген 1,15. Оның нәтижесі 6-ға тең болады. Келесі үшіншісі 4 көбейтілген x-тің орнына 4-ті қоямыз, азайтылған 2 тең 4 көбейтілген азайтсақ 2 тең болады 8-ге. Енді 4 көбейтілген 2 азайтылған 4 тең 4 көбейтілген минус 2 тең болады. Ол бізде минус 8-ге. 8-ге тең болды, мынауымыз минус 8-ге болды. Келесі төртіншісін шығарайық. 4 көбейтілген x-тің орнына минус 3 қоям. Минус 3 азайтылған 2 тең 4 көбейтілген минус 5 нәтижесінен минус 20-ға.
Келесі x-тің орнына минус 3 қоямыз, е. Сонда 4 көбейтілген 2 көбейтілген азайтылған ет, азайтылған минус 3 деп жазайық. Тең. Сонда 4 қосылу болып кетеді, көбейтілген 5 тең болады бізде 20-ға. Сонда минус 20-ға тең болды, 20-ға тең болды. Келесі x санының орнына қоямыз 0,19-да, 5-шісі. 4 көбейтілген 0,19 азайтылған 2. Тең 4 көбейтілген минус 1,11. Ол дегеніміз минус 4,14 тең. Келесі 4 көбейтілген 2 азайтылған 0,19. Ол дегеніміз 4 көбейтілген 1,11. Ол 4,14 тең. Минус 4,14 4,14 тең екен.